Күн яхшы болсын сыйлы біздің қараушылар. Эфирде Қарашай Шекер Шөкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, берем соң хабарлар. Узған емада Қарашай Шекер Республикасының халқы енінің парламентінің кезулі сессиясы озды. Черкес қаласының 8-ші номерлі гимназиясында ятлау оқу бойынша конкурс болды. Иконхал қауын мектебінің қарлығашылар балалар студиясы Москвада ВДНХ-да «Россия» деп аталған выставкада болып қайттылар. Озған емада Қарашай Шекер Республикасының халқы енінің кезулі сессиясы озды. Онда депутатлар республикамыздың адамдарының яшау сапатлықларын өстіруге қаратылған қайдай законларды мақұл етіп алғандар ақында. Толық хабар біздің алдыдағы репортажда. Сессиядың басында депутатлар СВО-дың қатынасушылары қайсы болса да басшыға шеретсіз кірмей болайықлар ақында ой тоқтаспан шыққан еділер. Бүгін олар бұл тоқтасты алдылар. В нашем регионе уже принят ряд таких законов. Бізім регионда СВО-дың қатнасушыларына арияқтанды демеу өту ақында бірнеше тоқтас алынған. Бұйыл біз СВО-да болған әскершілер қайсы дережедің башысына болса да шеретсіз кірмей амалары бар ақында тоқтас алдық. Онан басқа болып депутатлар Адыгехабль районының мировой төрешісін беркіттілер, бірнеше законға түрленісілер кіргістілер. Қарашай Шеркеш Республикада алынған белгілерге яңы төлеулерді беркіттілер. Республикадың орталығында яңы микрорайонларды өрлендіру ақында тоқтас алдылар. Концессия сөйлесуге көрі бізім спутник МКРУ микрорайонларында яңы елыту системалар салынаяқлар. Сосы құлықлар яңы көп квартирлі үйлергі елу берме амал береклер. Еінің ұзында республикадың яшаушыларының әллерін еңілету үшін бірнеше тоқтас алынды. Фарида Сидахметова, Артур Мұхцы, Михак Аракелян, соң хабарлар. Я уберу? Нет, оставьте. Дело Жириновского живет. Слуцкий, кандидат в президенты России. Сегодня на лондонской бирже нефть подорожала на 3%. Котирование инфляции как никогда. Почти фьючерсы на газ упали ниже февраля. Доллар отрицательный рост. Рекордные прибыли. Бензин, газ, нефть, алмазы. Мы эту болтовню выключим навсегда. Рынок сам все отрегулирует. Николай, ты куда? Куда-куда? На работу в Кремль. Вот так. Поиграли в капитализм, и хватит. За Николая Харитонова. За КПРФ. За социализм. Меня зовут Владислав Дованков. Я пришел в политику из обычной жизни, где люди хотят простых вещей. Жить в достатке, быть счастливыми и уверенными в завтрашнем дне. Я иду на выборы президента, чтобы все мы жили достойно и свободно, в современной и мирной стране. Жили любовью и будущим. Жили по-новому. Владислав Дованков. Кандидат в президенты России. Номер один в избирательном бюллетене. Время новых. Я уберу? Нет, оставьте. Дело Жириновского живет. Слуцкий, кандидат в президенты России. Меня зовут Владислав Дованков. Я пришел в политику из обычной жизни, где люди хотят простых вещей. Жить в достатке, быть счастливыми
и уверенными в завтрашнем дне. Я иду на выборы президента, чтобы все мы жили достойно и свободно, в современной и мирной стране, жили любовью и будущим, жили по-новому. Владислав Дованков, кандидат в президенты России, номер один в избирательном бюллетене. Время новых. Я уберу? Нет, оставьте. Дело Жириновского живет. Слуцкий, кандидат в президенты России. Шоу «Слонов» в Кисловодском цирке с новым спектаклем «Девочка и слон» с 8 марта. Категория 0+. Внимание! Сезонная распродажа в магазине «Вятские меха». Скидки до 50% на все. Рассрочка без переплаты. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка на Кругу. Город Черкесск. Ведущие хирурги для самых дорогих глаз на свете. Проведем комплексное обследование. Избавим вас от катаракты и победим глаукому. Мы постараемся помочь в самых сложных случаях. Улучшим качество вашей жизни. Ждем вас у себя на приеме и сделаем все для здоровья ваших глаз. И это факт. Город Пятигорск, улица Московская, 105. Телефон 8 800 790 89. Хирургия катаракты. Любой сложности в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюс Арт». Даваторцев 39А, 43, 73, 87. Измените качество жизни. Избавьтесь от катаракты за один день в клинике 3Z. Подробности по телефону 8 800 533 9082 и на сайте 3z.ru. Современная хирургия катаракты и глаукомы в клинике высоких технологий микрохирургии глаза в городе Ессентуки. Выполняем операции по полису ОМС. Ессентуки, Гоголя 80. С незапамятных времен на Руси царил закон. Вместе выбирал народ и князей, и воевод. Сей подход демократичный, выборов властей публично. Мы храним и по сей день, заполняя бюллетень. Выбирать традиционно, только инновационно. Помогает нам прогресс, улучшающий процесс. ДЭК поистине находка. Голосуют быстро, четко, с ноутбука и смартфона по России миллионы. Для людей, что без движения, есть удобное решение. Вызвать выборы домой. Ящик взяв переносной. Есть мобильный избиратель. При кочующем укладе путешественник свободно голосует где угодно. Чтобы мы могли комфортно планы выстроить свободно, выбираем кандидата мы в удобную нам дату. На участке будь спокоен, видеоконтроль устроен. Кроме камер на участке, как богатыри из сказки, наблюдатели стоят. За законностью следят. В общем, все технологично. Убедиться можно лично, на участке посмотрев и на сайте ЦИК-РФ. Андрей Иванов. Ученый-химик, доктор наук. Руководит Институтом химии имени Фаворского в Иркутске. Андрей Иванов вместе с коллегами создал первую в мире экологичную технологию получения специального вещества индола. Как ученый, я точно знаю, что никакое развитие в современном мире невозможно без науки. И точно так же ни одна страна не может развиваться без стабильной, хорошей политической системы, а также лидера, который являлся бы гарантом прав и свобод граждан. Именно поэтому я считаю важным для себя пойти на выборы президента России в период с 15 по 17 марта этого года. Вместе мы сила. Голосуем за Россию. Наши дети всегда мечтают о том, что сделает их счастливыми. И каждый родитель хочет, чтобы эти мечты сбылись. Мы поддерживаем их. Гордимся ими и верим, что у них все получится. Ведь их счастье зависит от нашего выбора. 15, 16, 17 марта примите участие в выборах президента страны. Вместе мы сила. Голосуем за Россию.
Узганимада Черкес қаласының 8-ші номерлі гимназиясында оқушылар арасында ятлау оқу бойынша конкурс өзді. Ол балаларда туған тілге сүйуді кеплеуге бағысланған еді. Еңді игілердің атларын сол конкурсты еқлағанда білдік. Туған тіліміздің асыл байлығын балаларға таныту мұратпан, адем елсіз, терек тамырсыз деп аталып, Черкес қаласының 8-ші номерлі гимназиясында айылдың елына бағысланып, балалар арасында ятлау оқу конкурсы өзді. Бүгінгі амалыма сен айтқандай, біздің тілімізді байытқан, тіліміз ұмытылмасын деп, соңына себеп етілген. Мұндай амалыма жыл сайын озғарылады. Міне бүгінгі амалыма мен разымын, көтере қатынасушылар сау болсынлар, қатынасқан балалар, оны оларды әзірлеген оқытушылары, оларда келген аталары, аналары, әйелері, атайлары, көтересіне де сау болайтып разылығымды білдіремен. Міне мына бүгінгі жеткен жетімсілерде қалмай, надан да көп ятлаулар үйреніп үйді. Ноғай әдебиятын оқымаға, құры мектепте ту мектептен алғанлайда балаларман үйде икон құлық көргісіпеге керек. Кітаплар оқып, қайын балалар телефонларды маннетпей, кітаплардан ертегілер оқып. Міне сөйлі ғыбызым яшауда, орысша айтсан, век современных технологий дейді. Сонан сөйіп, көп мультфильмлер орыс тілінен ноғай тіліне көштірілген. Балаларға соны салып алдамаға болақ. Құры конкурсты әтпей балаларды түрлі-түрлі амаламаларда қатынастырмаға керек. Амаламады сосы мектептің ноғай тіл әдебиет дәрістерінің оқытушысы Зайра Бештау әзірлеген еді. Конкурста Черкес қаласының 2-ші, 5-ші, 8-ші, 13-ші, 17-ші, 19-ші номерлі мектептерінің түрлі класларының ноғай оқушылары қатынастылар. Сахнада бір-бірлерін ауыстыра беріп, оқушылар сүйген авторлардың ятауларын яттан айттылар. Күнде ол кім? Анам, анам, анам. Айшуф кім? Анам, анам, анам. Анам көздері күні айдын нұры. Әсірет сөздері бір-бір құстайыры. Анадың аясы баладың ұясы. Баруына баса бақ таты ұйқысы. Адиялап ұйқытады анам, анам, анам. Арытыны ұянтады анам, анам, анам. Бар неде белгілі туған тіліміз ұйылып бар атағаны. Су ноғай тілді сақлар үшін, әдетлерімізді, еуларымызды сақлар үшін мектептің оқытушылары көп амаламалар өзгарадылар. Міне бүгінгі амалама бек ярады. Мынадай амаламаларды бары мектептерде де өзгарадылар. Балаларды тыңлап қараған заманда мен бекте түңілмедім, неге десең, көрінеді. Балаларман іс өзгарылады. Өз тілдерін біледілер. Кенеде тағы да бек тереңілетер үшін білімлерін біздің оқытушылар көп күшілерін саладылар. Соға қуандым бүгін. Айыл еңде бағалы зат. Айыл дегенің ол сүйіклі ата ем ана, атай ем айей, сәбилер боладылар. Олардың арасындағы елаулық ем сүйу. Айыл ол кішкей дүния. Біз бүгін 8-ші мектепте үйкон конкурсты озғардық. Оның аты айел деген темаға бағысланған. Біз көрдік мұнда балалардың айел ақында, аналар ақында, аталар ақында мұнда ятылар айтқанларын. Әр ел сайында мұнадай күнде біз икон мұнадай конкурслар, икон ема болады бізде. Туған тілге, туған айеллерімізге, өзіміздің тілімізге икон мұнадай конкурс озады бізде. Ел сайында, ел сайында әр бір мектепте, міне бұл бізге келді 8-ші мектепте озғармаға заман, келік елда 5-ші мектепте озғарайық біз, әр ел сайын бір мектепте мұнадай икон конкурс озғарылады. Балалар өздерінің мына конкурста тілді қайтып білет ағандарын бізге білдіреділер. Олардың қайтып ятлау айтқандарын, қайтып тілді сүйет ағандарын біз мұнда өзіміз мұны көреміз. Олардың болымлықтарына тиісті белгілерді Черкес қаласының мэриясының білімлендіру управлениясының бас специалисті Хаджат Агирбова, оқытушылардың сұлыпларын өстіру институтының ноғай тіл әм әдебиет кафедрасының доценті, педагогикалық ілімлердің кандидаты Софья Аюбова, Кичигидин Тамада ілімі әрекетшісі, филология ілімлердің кандидаты Аминат Капланова,
Кечер сыйлы журналисты, Ноғай Даусы республикалық газетасының ответ-секретары Мадина Мижева, бұл мақаладың авторы, Россиядың Язушылар әм журналистер союзларының ағзасы берділер. Амаламандың барысында балалар туған тілге сүйеулер білімге ұмтылысылықларын шынтысыманда сақнада егі көрсеттілер. На русский мубарек, я скильды япан, ты гильды карасапан, энде кильды язаман, шабден, шабден, азан, азан. На русский мубарек, и артында колер, как лдает козлар, безге яулык бермейді, киншек пенын козлар, шабден, шабден, азан, азан. На русский мубарек. Тур-тур анай, тур анай, турка тынын ки анай, бізге яулык бер анай. Шабден, шабден, азан, азан, науруз келді мубарек. Кара тауык кақылдап, батлык тілей турады, яс яукалар шақылдап, яулык тілей турады. Шабден, шабден, азан, азан, науруз келді мубарек. Конкурсыңызында ең де игілерді сый грамоталармен сауғаладылар. Асан Айманов, Ринат Муков, соңғы хабарлар. Яңғырдай Конқалқалының орта мектебінің қарлығаш яс тележурналистер көбі Москвада ВТНХ-да Россия деп аталған халықарара көрсетуде қатынастылар. Балалар ем олардың жетекшілері Алимат Матакаева мен біздің корреспондент Фарида Сидахметова жолығысты. Қарлығаш деп аталған яс тележурналистердің көбі Қалмырза Күмуков атлы орта мектебінде 2 жыл әрекетлейді. Сосы заманның ішінде балалар көп затқа үйренгендер. Не десе, тележурналистикадың сұлыбына оларды біздің іс жолдасымыз Қараша Шеркеш Республикадың сыйлы журналисті Алимат Матакаева үйретеді. Түнеуінлерді республикадың көп мектептерінің арасынан сайлап, біздің балалар ВДНХ-да ұзатан Россия деп аталған халқылар ара көрсетуге айырғанлар. Бұл биік амаламада Россиядың ең де сыйлы майданында ортақшылық еткенлері балалардың көңілдерін бек көтерді, яңы етімсілерге ұмтылысларын беркітті. Біз анда барғамыз бізді сайлағанлар, ең біз анда икон мастер-класс көргізкеміз. Біз анда бек көп адамдарға ярдам еткеміз. Біз анда көргеміз басқа республикадың майданларын. Бізге бек ярады. Қарлығаш көбінің етекшісі Алимат Магомедовна Матакаева бай сұлыбы болған телерадио журналист. Ол өзі білген көп затларымен аямай тәрбиеленушыларымен бөліседі. Москвада болған күнлер ақында ол да жоғары көңілімен хабарлайды. Мына іске мен үлкен сеніммен тілеймін. Неге десең, мен алдында айтып отырғанмын, ешбір жыл артта сосы мектептің, мен туған ауылымдағы үлкен мектептің директоры Фатима Теміржановна Онаржева сондай бір немен келді маған сөзбен. Сосындай телевидение ашпаға, сосындай қайдан радио ашпаға балаларды ноғай тілінде сөйлеп, үйреніп, өздері де сол берулерді ноғай тілінде жүргізбегелемдей. Мен оны бек икон мақұл көрдім, икон сенімлік етемін. Не десең, өзіңіз білесіз, сөйле икон сұрауы болып тұрады, бізді тілдің сұрауы, тіліміз үйіліп барады. Бөтенді тынышсызландыратағаны ауылларда балалар ноғайша бек осал сөйлейді ағаны. Сонан себеп мен толық күшімен кірістім деп айтпау керек, сосы құлыққа өзімге де құлық ярайды, өзім білген құлығым. Балалар мен құлық өтпе, бөтенде бек әлемет, ол бір яңы тыныс, яңы күш беретін бар балалар. Не десем, балалардың көре сөзіңіз, көздері янадылар, құлық өткілер келеділер, сосы істі бардырмаға сүйеділер, олар бек икон жауаптылықпен қарайдылар сосы құлыққа, балалардан да басқа ата-аналар да арияқлы демеу өтеділер. Неге десең, бірінші шеретте бұл студиядың әрекетлері
тәрбиенің мәнесі ол тілді сақлау. Екінші шеретте адам қатынап біледі, адам сөйлеп біледі, адам өзін жүргізіп біледі, сөйлеп үйренеді дегендей. Ем үшіншісі ол яшауда керекпеге бөлек кеспіді сайламаға да ярдам етеді. Бала өзін сынап қарайды, болымлығын түрлі яғынан. Ем сайлаған заманда бүгінгі күнде ноғай туған тілде сөйлеп білетаған журналистлер, язып білетаған журналистлер бек керекті. Яшау талаплайды, көреміз өзіміз бек керек, кадрлар бізге керек, кадрлар кетіспейді. Ем былайда на кішкі балалар, өсіп келетаған балаларды сол кеспідің ярасықлығын, сол кеспідің манелігін, сол кеспі тек өзіңге пайдалығы ту, халыққа да келетаған пайдасын көрсетпеге біздің бас борышымыз болды. Ем балалар соны бегар өтіп ойланаман, сол борышпан олар толысынша нетпей болдылар, өздерін көрсетпей болдылар, толтырадылар борышты. Яс стилі журналистлер әрдайымда яңы хабарлар іздеп, яңы адамдармен йолғып тұрмаға керекілер. Түнөңлерді олардың мектебінде Қарашай Шүркес Республиканың башысы Рашид Темрезов болып, мектептің директоры Фатима Темиржанына Унаджываман бірге Россия Федерациядың президенті Владимир Путин озғарған видеоконференцияда қатынасқан. Сол оқ уақытта Наиля Баисова Рашид Борисбевичтен интервью алған. Міні сосында егерлі, ем ақылы балалар белкі бір неші елден бізім телевидениеге құлық етпей келерлер. Фарида Сидахметова, Ринат Муков, соңғы хабарлар. Алдыда сізді күн алақында білдіруілер сақлайдылар. Амен сізбен тағы да бір ема аман осаны. Яқшылықпан қалыңыз. Дүртінші Наурызда Қарашай Шекеш Республикасында шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 0 градус, күндіз ауада 9 градусқа дейін жылы. Ноғай районында да шуақлы күн. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 1 градусқа дейін жылы, күндіз болса ауада 8 градусқа дейін жылы.